Нахрос, көзіңді жоям қазір. Бері кел. А, жоқ, қашып кеттің. Сен қашып кеттің ба не? Ой, ё. А, ол қашып кетті ғой. Қашып кетсе, значит, нахрос, келесі кездескенде. Ой, ёптігдік. Өлтірем, өлтірем. О, нахрос. О, келесіде мен сені өлтірем. Хе-хе, бәріңе сәлем достар, сендермен Асхат. Бүгін біз Скибиди туалеттің озвучкасын жалғастыратын боламыз, достар. Я, мен, короче, бүгін 43-ші, а, жоқ, 45-ші серияға озвучка жасайын деп жатырмын. Бұл серияда телевизормен мен спикермен, короче, төбелеседі. Сразу айтып қояйын, бұл озвучканы мен өзім жасап жатырмын. Бұл полный импровизация, бұл жерде сценарий жоқ. Мен жай әшейін озвучка жасаймын. Оригиналда бұлар вообще сөйлеспейді. Сондықтан да, достар, видео басталмай тұрып обязательно лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер, комментарий қалдыруды ұмытпаңдар. Ал біз комментарийға қандай серияға озвучка жасайтынын жазып кете салыңдаршы, махма, а то мен уже білмей жатырмын қай серияға жасайтынын. Почти сериялар уже таусылып жатыр ғой ше. Ал біз бастаймыз. Давайте. Ал, достар, видеоның спонсоры Logitech компаниясы, достар. Короче, Logitech компания, егер сендерге игровой клавиатура, мышка немесе наушник керек болса, мен сендерге Logitech компаниясын ұсынамын, достар. Бұл беспроводной механический клавиатура. Провод жоқ, прикинь, өстіп ойнауға болады прям. Одан да басқа мынау киберспортивный мышканы қарасаңдаршы, достар. Одан қаса мынау наушникті қараңдар. Не деген өте жеңіл, баста өте жеңіл тұрады, қараңдар. Ал мынау микрофонының өзі чего стоит. Наушникті қосқан кезде RGB подсветкасы қосылады, достар. Егер сен геймер болсаң, RGB подсветкасыз еш жаққа шығуға болмайды, достар. Қараңдар. Не деген звук. Достар, егер сендерге осы мышка, клавиатура, наушник ұнайтын болса, видеоның описаниясында сілтеме бар, сол сілтемемен сатып алыңдар, достар. Ал енді видеоны бастаймыз. Короче, сразу анау камераменнің де атынан сөйлей салайық басында ше, сәл қызықтау болып. Агент Матус, сен өте жақын тұрсың. Абайлап тұршы. Это нормально. О, сен мені тоқтатпайсың. Ну типа, сен мені тоқтатпайсың. А, жоқ, жоқ, жоқ. Или сен мені тоқтата алмайсың. О, или сен мені тоқтата алмайсың деп айтайын, давай. О, сен мені тоқтата алмайсың. Короче, өтініш, спикермен, мен сені жарақаттандырғым келмейді, или жарақаттағым келмейді, или мен сені ұрғым келмейді деймін болды. Өтініш, тоқташы, немесе мен сені ұруым керек. Не дедің? Так, короче, өтініш, тоқташы, мен, немесе мен сені өлтірем. О, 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 Асхатик, красавчик просто. Өтініш, спикермен, тоқташы, немесе мен сені өлтіруім. Өлтірем, твою душу, өлтіремін деп айту керек. Өлтіремін. Өтініш, спикермен, тоқташы, немесе мен сені өлтірем. Өтініш, спикермен, тоқташы, немесе мен сені өлтірем. Өтініш, спикермен, тоқташы, немесе мен сені өлтіремін. Молодцы, молодцы. Типа мен немін ғой, жаманмын ғой, сол үшін қара киіп алу керек обязательно. Ой, ё-моё. Так. Нахрос деймін ба? Или Нахрос, көзіңді жоям қазір. Болды, давай. Ага. Нахрос, көзіңді жоям қазір. Бері кел. А, жоқ, қашып кеттің. Сен қашып кеттің ба не? Ой, ё. А, ол қашып кетті ғой. Қашып кетсе, значит, нахрос, келесі кездескенде. Ой, ёптігдік. Так, келесі кездескенде мен сені өлтірем. Иә, бұл өлтіреді ғой келесі серияда. Значит, келесі... Так, короче, бұл айтады... Нахрос, келесіде мен сені өлтіремін. Ендігі жолы. О, ендігі жол деген сөз бар ғой, точно. Өлтірем, өлтірем. О, нахрос. О, келесіде мен сені өлтірем. Короче, біз енді жақсымыз, біз енді жақсымыз. Так. Так, мен бұны мен оны күшті деп ойладым деп айтайын ба, или жоқ, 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 мен оны мен бұл шайқас қиын болады деп ойладым. Сөйтіп айтсам болды. Мен бұл шайқас оңай Б, Б, А, А, А. Мен бұл шайқас қиын болады деп ойладым. Мен бұл шайқас қиын болады деп ойладым. Каналға тіркеліңдер, лайк басыңдар, комментарий қалдырыңдар. Ой. Агент Матус, сен өте жақын тұрсың. Абайлап тұршы. О, сен мені тоқтатпайсың. Өтініш, спикермен, тоқташы. Немесе мен сені өлтіремін. Өлтірем, өлтірем. О, нахрос. О, келесіде мен сені өлтірем. Мен бұл шайқас қиын болады деп ойладым. Каналға тіркеліңдер, лайк басыңдар, комментарий қалдырыңдар. Ал достар, осымен, короче, біздің озвучкамыз бітті. Сендерге ұнады деген ойдамын. Сәл видео қысқа болған шығар, бірақ бұл жерде сөйлесетін де бүйтіп андай возможность болған жоқ қой, бұлар төбелесті ғой. Сондықтан да көп сөйлесетін сериясын обязательно комментарийға жазып кетіңдер. Лайктарыңды басыңдар осы видеоға, поддержкаларың өте қатты қажет маған достар. Активті көтеріп жіберіңдерші, прям лайктарыңды астына түсті, брат. Лайкыңды бас, бас, бас деп жіберші. Сосын каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар.